осындай материалдан кейін еліміздің білім және ғылым министрі Аслан Сарынжыпов жұртшылық көкейінде жүрген бірнеше сұраққа тікелей эфирде жауап берді. Ведомство басшысы сапасыз оқулықтарға қатысты шешілмей келген түйткіл барын мойындап, оқулықты құрастырушылардың жауапкершілігін арттыру қажеттігін айтты. Оқулықты мақылдау 2 ай ішінде дереу жүргізіледі. Кітаптың сапасыздығы да осыдан. Осы ретте 3 тараптыда жауапкершілікке тарту көзделіп отыр. Және кітап басу нарығында бәсекелестік орнатуға жетті. Қазақстандықтарды толғандыратын бірыңғай ұлттық тест жүйесі де назардан тыс қалмады. Аслан Сарынжыповтың айтуынша, келер жылдан бастап жүйе өзгереді. Сонда кездесуде мектеп оқушыларына әлімжеті көрсету жайы сөз болды. Министр шәкірттерін қорлаған ұстаздар жауапкершілікке тартылатынын ескертті. Мұғалімдерді жұмысқа қабылдау аудандық облыстық деңгейде жүргізіледі, бірақ біз бұл іске жауапсыз орган деп айта алмаймын. 100 мың оқытушы 3 жылда біліктілігін артыру курстарынан өтеді, сәйкесінше олардың жалақылары өсетін болады.